Алтай Оралханның туған жері. Кербұғы өтпелі өмірдің символына айналған әйгілі кейіпкері. Осы екі ұғымда әркез жазушы тағдырымен астасып жатады. Ол бар жоғы 50 жылға жетпейтін ғұмыр кешті. Бірақ буырқанған талантының арқасында артына өшпестей мол мұра қалдырды. Қазақтың көрнекті жазушысы, драматург Оралхан Бөкей 1943 жылы 28 қыркүйекте қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Катон Қарағай ауданындағы Шыңғыстай ауылында дүниеге келген. Ауыл мектебінен соң қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін тәмамдаған. Кейін аудандық еңбек туы мен облыстық коммунизм туы, республикалық леншіл жас, жұлдыз, қазақ әдебиеті газет журналдарында еңбек еткен. Өмірінің соңғы жылдары Қазақ әдебиеті газетінің бас редактор қызметін атқарған. Терең ой мен өршіл сезім үйлесімді өрілген шығармалары мен өзгеше қолтаңбасымен дараланған Оралханның кейіпкерлері ешкімге ұқсамайтын ерекше сөз саптасы мен асқақта жұмбақ мінезімен ерекшеленеді. Оралхан Бөкей Николай Островский атындағы бүкілодақтық әдеби сыйлықтың, біздің жақта қыс ұзақ повестер жинағы үшін Абай атындағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының, Қазақстан жастар одағы сыйлығының, Молодая гвардия, жалын баспалары сыйлықтарының иегері атанған және құрмет белгісі орденімен, Қазақстан Республикасы жоғары кеңесінің құрмет грамоталары мен медальдармен марапатталған. Оралхан Бөкей 1993 жылы 17 мамырда Үндістан елінде іс-сапарда жүргенде дүниеден өтті. Оралхан Бөкей оқырман қауымға алғаш рет 1967 жылы Жұлдыз журналында жарияланған Шұғыла және сол жылы Ленші жас газетінде жарық көрген ардақ әңгімелерімен танылды. Одан соң 1969 жылы Іңкәр повесі Жалын журналының тұңғыш нөміріне басылған. Жазушының Қамшыгер атты тұңғыш жинағы 1970 жылы көпшілікке ұсынылды. Оралхан Бөкей нәзік сезім мен романтикалық рухты қатар өріп отыратын ойлы шығармалары мен әдебиетте өзінің айқындап, жазушылық қолтаңбасын тапты. Оның үркер, қайдасын қасқа құлыным, мұзтау, ән салады шағылдар, үркер ауып барады, біздің жақта қысұзақ әңгімелер мен повестері, өз отыңды өшірме, атау кере романдары, құлыным менің пьесалар жинағы, өнерге өлердей-ақ ғашық едім эсселер жинағы жарық көрген. Құлыным менің, қып-қызыл майдан, текетірес, қарғызы, зымырайды пойыздар тағы басқа драмалық туындылары қазақ театрларының сахнасында қойылып келеді. Оралхан Бөкейдің шығармалары дүние жүзінің көптеген тілдеріне аударылып, әлемге кеңінен танылған.